Жаңғыру мен жаңару мезгілінде ордалы оңтүстіктегі орны бөлек біздің арна ұлттық мейрамды ұлықтап салт-дәстүрді дәріптеді. Ұжым шаттығына арна ардагерлері мен осындағы қаламы қарымды журналистер де ортақтасты. Тағылымды шара аясында еліміздің өткені жаңғырып, елдік мәселелер айтылды. Бір жыл ішінде жеткен жетістіктер ой елегінен өтті. Еске сала кетейік, былтырғы наурыздан бастап жыл 12 айда біздің арна толағай табыстарға қол жеткізді. Атап айтқанда атауын өзгертті. Латын қарпіне көшу бастамасы аясында Қазақстан ұлттық телеарнасының барлық филиалы байырғы жер су аттарымен қауышты. Оңтүстік арнасында сәйкесінше бет бейнесі жаңарды. Хабар таратыр уақыты 14 сағаттан 18 сағатқа дейін ұзарды. Осыған сай көгілдір экранда көрермен көңілінен шығатын тағылымдық дүниелердің қатары артты. Шығыс жылнамасына сай жыл жаңарғанда объектив, өркениет өзегі, асыл мұра бағдарламалары көрерменге жол тартты. Сол дүниелерге байланысты ұлттық мереке орайластырылған шара кезінде облыстағы қаламгер қауым өз көзқарастарын білдірді. Ал ұлттық спортты ұлықтау мәселесіне келгенде арнайы сайыстар ұйымдастырылды. Алдымен журналистер арасындағы ауызбіршілікті арттыру үшін арқан тарту сайысы өтті. Оған 4 команда қатысты. Тартысқа толы болған бәсекеде оңтүстіктегі меншікті тілшілерден құралған команданың бағы жанды. Осыдан кейін көп-көкейінде қалыптасып қалған қаламгерлер тек қаламның ұшымен ғана жұмыс істейді деген қағиданы бұзу үшін кіртасын көтеруден бәсеке болды. Бұл сында да жаңалықтың жаршысы болып жүргендер мықты екендіктерін дәлелдеді. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.